Қытайдың Шанхай қаласында үздіксіз жауған жаңбыр соңы су тасқына ұласты. Көшелер көлге айналып, көлік қатынасы тоқтап қалған. Судың тереңдігі 30 сантиметрге дейін жеткен екен. Жағдайды бақылауға алу үшін қалаға шұғыл қызмет көліктері шығарылды. Табиғи апатқа орай 30-тан астам ұшақ рейсі доғарылған. Ауа райын бақылаушылар жауын тағы бірнеше күнге ұласуы мүмкіндігін ескертеді.